Қайырлы күн достар, сіздермен Әсем. Бүгін өте дәмді, ерекше жапон панкейкін дайындаймыз. Ерекшелігі ортасында шоколадты салмасы бар. Панкейктарымызға керекті заттар: жұмыртқа, сүт, қамыр қопсытқыш, шоколад және ұн, жұмыртқа, бал, қант, су қажет. Ыдысымызға жұмыртқаларымыздың барлығын жарып саламыз және оны венчиктің көмегімен жақсылап араластырып, қантымызды, балымызды салып араластырдық және одан кейін сүтімізді құямыз. Сүтімізді құйып араластырып болғаннан кейін шетінен ұнымызды сала отыра және қамыр қопсытқышымызды алып жақсылап араластырамыз. Ең соңында суымызды құямыз. Қамырымыз айран тәріздес болу қажет. Араластырып болғаннан кейін үстін жауып жарты сағатқа қоямыз. Және табамызды ысытып, ортасына қамырымызды құямыз. Табамыз қатты ысымау керек. Қатты ыстық болса, панкейктарыңыз күйіп, ортасы піспей қалуы мүмкін. Сол себепті табамыздың жылуы, қызуы орташа болу керек. Панкейктарымыздың бір шеті 1 минут, екінші шеті 1 минут піседі. Ортасында тесіктер болған кезде екінші шетіне аударамыз. Панкейктарымыз пісті, дайын болды. Енді шоколадты салмасын жасаймыз. Бір панкейктің ортасына шоколад жауып, екіншісін үстіне салып, шет-шетін қысамыз. Шет-шетін 2-3 рет айналдыра қысқан кезде толықтай жабысып қалады. Панкейктарымыздың қамыры үлпілдек, өте нәзік. Ортасындағы шоколад салмасымен дәмі ерекше дәмді болады және балалар да қатты сүйіп жейді. Шоколадтан бөлек әртүрлі тосаптар, қаймақтар салсаңыздар болады. Осындай дәмді панкейктер дайындаңыздар. Менің каналыма комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.